9-шы акыйкат шылтта деп. Биздин Ер Дәүләт атындагы Атамұра қайырымдылық қорының және Ясин технологиялар мен қазмұрттану ғылыми зерттеу институтының киелі қазмұрттауында Нұрмекен ашық аспан астындағы ғибадатхананың 5 пирамидасын іске қосқан сәттен бастап эфирлі нұрмен жұмыс атқарған 3 жыл ішінде адамзат баласына төнген ғаламаттық апат мәселесін шеше алатын әдістемелерді біз тауып реттеп қойдық. Осылай біз 20 жылға Қазақстан ғылымы алға шығуға мүмкіндік алған еді. Алайда осы жылдың тамыз айының 12-13 жұлдызында қазмұрттауындағы 5 пирамиданы талқандалды. Осылайша қазіргі әлемге ядролық соғыстың есігі ашылды. Әлемдік апаттың алдын алу үшін жасап жатқан біздің жұмыстарымызға зиян тигізді. Пирамидаларды қирату, рухани вандализм, тексіз зиялылардың арбауы мен қоғамдағы соқыр трамбализм жетегіне ерген жетесіздер істеді. Бұл шындық.